Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Шымкентте осымен 5-ші рет мәңгілік елдің мәңгілік тілі облыстық форум өтті. Оған тек облыстан емес, еліміздің барлық аймағынан қонақтар келді. Оның ішінде өзге ұлт өкілдері бар. Тілі басқа болғанымен бірдің басын қосқан шара жайлы тілшіміз тарқатады. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, мен жастарға сенемін деп ақын ағаларымыз жырлаған болатын. Елімізде 130-дан астам ұлттан құралған 17 миллионға жуық халық болса, оның әрбір 5-шісі оңтүстікте тұрады. Ал облыстағы 2,5 миллион халықты 106 этнос құрайды екен. Бүгінде барлығы бір ананың баласындай ғұмыр кешіп келеді. Бүгінгі форумның мақсаты да түрлі ұлт өкілдерінің басын қосып, мемлекеттік тілдің біріктіруші тілі екенін кеңінен насихаттау. Мен Қазақстанның азаматымын, осы елді қастерлейм, қадірлейм, мына мемлекеттік тілге өзім қызықшылық арттырам деген азаматтарға барынша жағдай бар. Тек қана өздерінің талаптары қажет болып жатыр. Мен ойлайым, осыншама жағдай жасаған мемлекеттің тілін, мемлекеттің рәмізін әрбір қазақстандық азамат оны білуге тиіс. Оған уақыт та келді. Оңтүстікте өзге ұлт өкілдерінің қазақ тілін үйренулеріне барлық жағдай жасалған. Кешкі тегін оқыту курстары. Аудандағы 51 бөлімшелерді айтпағанда 20 этномәдени орталықтың жанында 11 жексенбілік мектеп бар. Көптеген аймақтарда орыс, тәжік, өзбек мектептері де ашылған. Біздің ойымызша форум өз дәрежесіне жетті, өз мақсатына жетті, өте жақсы ұйымдасқан түрде өтті деп айта аламыз. Мәдениет және спорт министрлігінің тілдерді дамыту және қоғамдық саяси жұмыс комитетінің ұйымдастыруымен өткен форум халықтың көңілінен шықты. Тіл мәдениетін асқақтатып жүрген бірнеше делегат бүгінгі көрмеге және концертке жоғары баға берді. Үш тұғырлы тіл елдің бәсекеге қабілеттілікке ұмтылуда бірінші баспалдақ екені баршаға тағы бір мәлім болды. Маржан Жорабай, Батыр Оразбеков, Нұржан Ақжолов, оңтүстік ақпарат.